Қазір Астанадағы Назарбаев университетінде қауіпсіздік туралы салмақты ойлар сарапқа салынып жатыр. Ауғанстанда 35 жылдан бері қырғи-қабақ соғысты тоқтатуға атсалысып келе жатқан елдің бұрынғы президенті Хамид Карзай студенттер алдында дәріс оқыды. Жалпы ислам мемлекетімен біздің қандай байланысымыз бар? Ауғанстан саясаткері қазақ жастарымен қай тақырыпта ой бөлісті? Бұл сұрақтарға әріптесім Рауан Мыңбаев тікелей байланыс арқылы жауап беруге дайын. Рауан, сіз тікелей эфирдесіз. Рахмет Жанар, дұрыс айтасыз. Ауғанстан туралы айтар болсақ, ең алдымен бұл елдегі қарулы қақтығыстар еске түседі. Бірақ ондағы қырғи-қабақ соғыстың ортасында жүріп, өз халқымды аман бейбіт күн кешуге шақырып келемін, дейді Хамид Карзай өз сөзінде. Айта кетейік, ол Ауғанстан Ислам Республикасын 2004-2014 жылдар аралығында басқарды. Ал қазір мемлекеттің белді әлемге әйгілі саға саясаткері ретінде танымалы. Айта кетейік, Хамид Карзай елордамызда өтіп жатқан 8-ші Еуразиялық медиа форумның мәртебелі мейманы. Осы шара аясында ол Назарбаев университетіндегі студенттермен тұрақтылық ұғымы турасында тұшымды ой бөлісті. Студенттермен еркін пікірталас барысында Ауғанстан тарапының ұлы дала еліне деген ерекше ықыласы байқалды. Олар мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың таяуда жариялаған әлем 21-ші ғасыр манифесіне зор үмітпен қарап отыр. Біріккен ұлттар ұйымының ресми құжатына енген бұл бағдарламада Ауғанстан секілді соғыс оты өршіп тұрған мемлекеттерге тұрақтылық орнатудың тиімді тәсілдері айқындалған. Хамид Карзай Ауғанстанда өзге елдермен теңестірмеу керектігін де алға тартты. Себебі шекаралас мемлекеттердегі ахуал біздегіден әлдеқайда тұрақты. Дегенмен ең басты тәуелсіздігімізді сақтай алдық, дейді. Сондай-ақ ол кез келген істі бастар алдында тұрақтылыққа баса мән берілу керектігін атап өтті. Жалпы дәрістің негізгі түйіні ретінде Хамид Карзайдың тұрақтылық, бейбітшілік бағытта айтқан осындай тұжырымдарын ерекше атап өтуге болады. Естеріңізге сала кетейін, Қазақстан мен Ауғанстан арасында сауда экономикалық байланыс бекем. Ислам Республикасы елімізден ұн, макарон, астық сынды азық-түлік өнімдері мен металл бұйымдарын сатып алады. Екі мемлекеттің тауар айналымы 300 миллион доллардан асқан. Бұл бағыттағы әріптестік алдағы уақытта да дамығаны маңызды. Себебі Ауғанстан арқылы еліміз үнді мұхит аймағындағы мемлекеттермен сауда-саттық орнатады. Бұл туралы таяуда Қазақстанның Ауғанстандағы елшісі мәлімдеді. Дәл қазір университет қабырғасында тағы бір дәріс басталды. Оны Астана халықаралық қаржы орталығының басшысы Қайрат Келімбетов жүргізіп жатыр. Мен де бар ақпарат осы. Сөз кезегі өзіңізде. Рауан, ақпаратыңызға рахмет.